Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, Ақжайық арнасының эфирінде ғибарат бағдарламасы. Бүгінгі ғибаратқа арқау болған тақырып жалпы Батыс Қазақстан облысы Дін істері басқармасының жанындағы дін мәселелері зерттеу орталығының 2019 жылы атқарылған іс-шаралары, соның ішіндегі маңызды мәселелер, әсіресе мына Жусан операциясы болды, өздеріңіз жақсы білесіздер. Сонымен қатар мына 2020-ға жылға жоспарланған жұмыстар жөнінде әңгіме қыламыз. Ендеше қонақпен таныс болыңыздар. Арман Нұрахметұлы аталған орталықтың басшысы, теолог маман. Арман Нұрахметұлы, қош келдіңіз. Қареке, жоғарыда айтып кеткендей, жалпы мынау орталықтың енді 4-5 жыл көлемінде болды жұмыс жасап атқанына. Биыл мына 2019 жылы қандай маңызды, ауқымды іс-шаралар жүзеге асырылды облыс көлемінде? Соған тоқталып кетсеңіз. Енді сөзімізді бастамас бұрын, біріншіден өз халқымызды осы өтіп кеткен мейрамымызбен, тәуелсіздік күнімізбен құттықтайық. Сонымен қоса, жалпы біздің дін мәселелері зерттеу орталығымен бір таныстырып шықсақ, біздің дін мәселелері зерттеу орталығымызда жалпылама 21 адам қызметін атқарады. Соның ішінде бізде 8 адам теолог болып қызметін атқарады. Оның жартысынан көпшілігі ер адамдар болып қызметін атқарады. Орыс тілді де, қазақ тілді де теолог мамандарымыз бар. Енді сонда бір үлкен бір шараларды атап өтетін болсақ, ең біріншіден теологтарды жұмысқа тартуменен болатын болса, екінші бір өте үлкен маңызды шаралар біздің осы Батыс Қазақстан облысының РАТТ мүшелерін, яғни республикалық ақпараттық түсіндірме топтарының адамдарды тарта отырып, жергілікті жердегі теологтарды, имамдарды және де жалпылама дін саласына қатысы бар адамдарға кем дегенде осы 5-ге жуық оқыту семинарларын өткізген едік. Сонымен қоса, өздеріңіз білесіздер, осы елбасымыздың қолдауыменен биыл бізде Жусан операциясы өткізілді. Сонау Сирия мемлекетінен қаншама қарындастарымызбен олардың балаларын біздің елімізге қайтарып алып келдік. Соның ішінде біздің Батыс Қазақстан облысының жалпылама 30-ға жуық адамдар, әйелдеріміз, біздің осы Батыс Қазақстан облысының адамдары және де 80-ге жуық балаларымыз бар. Енді сол үлкен сондай бір өте үлкен шара болып өткізілді. Қазіргі таңда оларды теологтар және психологтар, жергілікті жердегі өкілетті адамдар өте тығыз байланысуда және де ең бірінші енді істеп жатқан істеріміз сол кісілермен теологиялық бағытта өзіміздің жұмыстарымызды атқарып жатырмыз. Ареке, олар өткен хабарда да біз әңгіме қылдық, көрермен есінде болса, аталған орталықтың теолог әйел Назгүл маман мен теолог маман сұхбат берген болатын. Жалпы енді өзіңізде тікелей солармен жұмыс жасайсыз ғой. Сол азаматшалардың ең басты қандай қателік деп ойлайсыз? Ол азаматтардың сондай кезінде сол жаққа кетіп қалуы қандай негізгі себептер, қандай соны? Енді бұл статистикасын жүргізе отырып қарайтын болсақ, ең алғашқы кету уақыттары 2011 жылдан алғашқы уақыттар болған тұған. Сол кездерде бұл Сирия мемлекетінде ешқандай бір соғыстарда болмаған тұған. Енді сол қарындастарымызбен сөйлесіп отырып, бұлай байқағанымыз, бұл кісілердің бару бірден бір мақсаты сол еліне барып соғысу ашуымыз, немесе соғысу үшіміз, бәлкі сол мемлекетінде енді сол кісілердің өздерін түсіндіру бойынша жалпылама ислам дініміздің толық талап шарттарын орындай отырып сол мемлекетте ислами қағидалармен өмір сүреді. Кейін сол шамамен 2014 ортасыншы уақыттарынан бастап отырып сол жергілікті жерлерде соғыс басталып кеткен еді. Ер азаматтардың көпшілігі дерлік сол жаққа қарай барғандар, көпшілігі дерлік сол жерде қайтыс болды. Қалғандары тек қана осы біздің әйелдеріміз ғана. Енді қазір қайтып келгеннен кейін солардың түсіндіру жұмыстарын өткізіп жатырмыз ғой. Ең басты мақсатымыз сол қарындастарымызға бір түсіндіріп айтқымыз келгені, бірден бір сол жаққа қарай кетіп қалудың бірден бір себептер, енді сол кісілердің өздерінің жауап беру бойынша ер адамдарымыздың артымыздан еруіміз еді дейді. Біреулердің әкелері, күйеулері, аға бауырлары өзімізбен бірге кетіп қалған едік дейді. Ал бұл кісілердің баруына бірден бір себеп ол дұрыс емес, дәстүрлі емес идеологиясының арқасында сонда сол жаққа қарай кетіп қалған себеп болды, ең басты себебі. Сол, яғни ол енді алғашында жаңа өзіңіз айтқандай шариғат талаптарына сай
өмір сүргіс келді. Кейіннен бірақ енді джихатты да қолдап, сол джихат жасаймыз дегенде адамдар кетті ғой. Олардың көзқарасы бойынша әлгі біздің сол теріс ағымда жүрген азаматтардың қазір біздің Қазақстанда шариғаттың талаптарын ұстай отырып өмір сүру мүмкін емес пе сонда? Алғашқы уақытында сондай бір көзқараста болған едік дейді. Өйткені қазір таңда бұл кісілермен сөйлесіп отырсақ, енді былай сөйлесу барысында діни білімдерінің деңгейін қарап отыратын болсақ, мүлдем былайша айтқан кезде біздің жергілікті жерде өмір сүріп отырып, олар ешқандай бір діннің негіздерін ізденбеген еді. Ізденбеген еді, оқымаған еді. Былайша айтқан кезде сол жаққа қарай тартатын адамдардың сөздерін тыңдай отырып, сол жаққа қарай кетіп қалған еді. Қазір енді былай, мысалы осылармен біз жаздан бастап жұмыс істеп келе жатырмыз, Құдайға шүкір сабақтарын өткізіп жатырмыз, біраз негіздерін де түсіндіріп келе жатырмыз, кітаптар арқылы оларға бүкіл дәлелдерді келтіріп отырып, енді ғана олардың көздерін жетіп жатып бойынша, өзінің еліне жететін ешнәрсе, артық нәрсе жоқ екен. Осы мемлекетте өмір сүріп отырып, жалпы шариғаттың талаптарын орындауға бар мүмкіншіліктер бар екен. Және де өзге елде ұлтан болғанша өз елінде, өзге елінде сұлтан болғанша өз елінде ұлтан бол деген қағидасын енді ғана түсініп отқан секілді. Иә, бізде де енді қазір Құдайға шүкір тәуелсіз ел, бізде де енді мешіттеріміз ашық, 5 уақыт азан шақырылып тұр. Намазын оқып, шариғатын ұстап жүруге әбден мүмкіншілік толықтай жағдай жасалған ғой. Енді әреке мына сол азаматтардың сондай қателікке көпшілігі жас кезінен көп қарап отсаңыз, 16, 18, 20 жас балдар, қыздар ғой көбісі. Сондай қателік қайталамас үшін мынау жалпы жоғары оқу орындарында, мектептерде, облыс көлемінде қандай іс-шаралар атқардыңыздар? Өзіміздің мемлекеттің саясатын дәстүрлі дінді түсіндіру бағытында. Ең басты енді өткен кезде өткені болғанменен, қайткенменен әлі күнге дейін де бір өзінің бір қауіптері бар. Өйткені қайткенменен біздің жастарымыз әсіресе интернетте болатын ақпараттарды алуға үйір болады ғой. Сондықтан да осындай бір қадамдарға тағы да жастарымыз кетіп қалмас үшін жыл сайын біз мектептерде, жоғарғы оқу орындарында теологтармен, орыс тілді, қазақ тілді теологтармен сол оқу орындарында айналып отырып, жастарымызға барынша дәстүрлі ислам дініміздің құндылықтарын түсіндіруге тырысамыз. Және де теріс ағымдардан қандай бір айырмашылықтары бар, сол жайында түсіндіруде боламыз. Тек қана жас ерекшеліктері адамдармен ғана шекте қалмай, осы мемлекеттік мекемелерде, басқа да жекеменшік мекемелерде жұмыс істейтін адамдармен де жұмыс істеп жатамыз. Мына көңіл аударатын болсақ, осы жылдың басында да біз басынан бастап біздің дәстүрлі дінімізді насихаттайтын және де еліміздің былайша айтқан кезде светскость дейді ғой, яғни зайырлы мемлекеттің қағидаларын видео, қысқа метражды видеоларды түсіру арқылы халықтың арасында барынша интернетті де қолданып отырып, барынша таратып жатырмыз. Сонымен қоса мемлекеттердің жастар саясатында қызмет жүрген жастарды қолдана отырып, жастар секторына да сондай бір керек деген материалдарды дайындап отырып, солармен бөлісіп жатамыз. Және де біз енді былай жастармен өте тығыз байланысатын біздің мұғалімдеріміз болатын болса, дін саласында қызмет етіп жүрген мұғалімдерімізге де біз семинарларды өткізіп, оларға ақ қарасын ажыратып бере алатындай тиісті деңгейде теологиялық сабақтарды, мұғалімдерге сабақтарды беріп жатырмыз. Әреке, енді сіздердікі зерттеу орталығы мысалы осы биылғы жылмен, осы бір 2-3 жыл алдыңғы жылды салыстырғанда жастардың, жалпы қоғамның, жалпы мұғалімдер болсын, басқа халықтың діни сауаты, жалпы ана теріс діндерді айыру қаншалықты дәрежеде өсті, немесе қаншалықты әлі жүргізу қажет? Енді біз соңында осында жұмыс істеген кезде 2015 жылдары болды ғой, магистратура түспей отырып барлығымыз осы батыс қазақстан облысында қызмет еткен едік. Жалпы Қазақстанның ауа райына қарайтын болсақ, діни ахуалына қарайтын болсақ, жастарымыздың, әсіресе жастарымыздың діни білім деңгейі сәл болса да жоғарылады. Одан енді бірден бір оған себепші болған, Құдайға шүкір, бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы болсын, өзінің қарамағындағы теологтарды әртүрлі видеоларды түсіріп отырып, былайша айтқанда белгілі бір тақырыптарда лекциялар түсіріп отырып, оны интернет желісіне таратып жатқан. Сонымен қоса Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы менен дін істері басқармасының өздерінің ашылған сайттарына байланысты болсын, қазақ тілінде, орыс тілінде жеткілікті түрде, дәлелді түрде жастарымызға жеткізіп жатқан. Міне осыны
соңғы 3-4 жылдарын алатын болсақ, расменде де жастарымыздың білім деңгейі өте қатты жоғарылады. Енді басты бір сондай бір ішкі бір ниетіміз де бар, өзіміздің бір тілегіміз де бар. Сол жастарымызбен бірге үлкен шақты болатын адамдарымызды да діни деңгейінен қалып қоймаса екен. Өйткені енді былайша айтқан кезде әкешелеріміз, ағайын туысқандарымыз көбісі дерлік таңертең кешке дейін жұмыста болғаннан кейін үйге келіп ас ішіп бірден жата қалуы мүмкін. Былайша айтқан кезде діни мағлұматтарды интернеттен қарау қызықтамауы да мүмкін. Инстаграм болсын, Фейсбук болсын, басқа бір тақырыптарға кіріп кетуі мүмкін. Ал жастарымыз бізде расында да діни тұрғыда өте өзінің бір қызығушылығын тоқтатпауда. Оны егер де былай статистикасын жүргіземіз десеңіздер, бізде қазір YouTube каналындағы белгілі бір уақытшыларының, лекторларының видеоларын қарау несіне сандарына қарайтын болсақ, өте жоғары. Және де астың жағдарында комментарийіне анализді жасайтын болсаңыздар, көбісі дерлік біздің жастарымыз. Қыз балалар болсын, ұлдарымыз болсын. Қазақ тілінде де және орыс тілінде де сондай бір видеоларымыз қараудағы жас ерекшеліктерді алатын болсақ, 15-16 жастан бастап жоғары қарай. Студенттер әсіресе. Енді менің ойымша, Ареке, осы көп жастар, көп азаматтар сол интернеттен, сол YouTube, басқа да айтыр каналдардан, басқа да әлеуметтік желілерден мына теріс ағымдарды көп тыңдап, сол бір интернетте өзіндік белгілі бір себеп болды осы теріс ағымға кетуге. Қазір де енді мүлдем жоқ деп айта алмаймыз, әлі де ол интернет өзінің жұмысын жасап жатыр. Көптеген жалпы көрерменге, енді бізді қарап отқан әртүрлі аудиторияға, біреу жас болуы мүмкін, біреу үлкен болуы мүмкін, интернетте сондай теріс ағымға алданып қалмас үшін қандай негізгі мәселелерге назар аудару керек? Енді біз уағыз тыңдама деп айтқанымен, бәрібір де азамат қолында YouTube бар, кез келген азамат өзінің уағызын тыңдайды. Сол кезде біздің дәстүрлі теріс ағымдардан қалай ажырату керек дұрыс нені? Соны бір интернет желісінде осы жөнінде қандай жұмыстар атқардыңыз, немесе осы қандай кеңес бересіз маман ретінде жалпы? Енді маман ретінде осыны біріншіден біздің сайттарымызға тоқталып кететін болсақ, ол біздің Дін істері басқармасының өзінің бір бекітілген бір сайттары бар. Сол сайттарға ғана кіріп отырып мәліметтерді алса екен, ол енді қандай сайттар десеңіздер, аттарын айтатын болсақ, біздің муфтият.кз сияқты, муслим.кз, соны азан.кз сияқты тамаша бір сайттарымыз бар. Сол сайттарға кіріп керек мағлұматтарды алуға болады. Екіншіден YouTube мәселесі. YouTube арасында да бізде қазір қазақ тілінде, орыс тілінде де уағызшылар бар, бірақ ол әрқайсысын тыңдай беру керек болады деген сөздеміз. Соның ішінде егер де атап өтетін болсақ, былайша айтқан кезде министерство тарапынан болсын, немесе біздің осы Қазақстан діни басқармасынан рұқсат берілген адамдардың аттарын айтатын болсақ, Арман Қуанышбаев секілді, Әміре Ерсін секілді, немесе Ерлан Ақатаев секілді үлкен аталмыш азаматтардың уағыздарын ғана тыңдауға болады деп кеңес айтуға берер едік. Енді қалғандар барлығы дұрыс емес деген сөз емес, бәлки осы азаматтармен де шектеліп болса, сол біздің жастарымызға көңілінде тыныштырақ болар еді. Өйткені қайсы бір адам қай бағытта жүргендігін оны анықтап алу біздің жастардың буынымызда ешқандай бір діннің білімі негіздері ешқандай жоқ. Сондықтан өздерінде қожа болмай, бәлки осы имамдарымызды тыңдаса екен. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қатарында болған теологтар мен имамдарды ғана тыңдаса екен деген ниетін білдіріп жатырмыз. Енді мен ойлаймын, сайтқа, интернетке қарағанда да күмәнді сайттардан аулақ болған дұрыс екенін. Қазір неше түрлі орыс тілінде, басқа да тілдерде сайттар көп. Егер сіздің шынында діни фундаментіңіз болмаса, оны ажыратып алу өте қиын, жаңа қай жерде теріс айтып жатқан. Сондықтан өзіңіз дұрыс айттыңыз, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзі ресми сайттары, немесе сол айтып жатқан уағызшының қаншалықты біздің ресми дін өкілдері екеніне де назар аудару керек. Кейде шынында біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы басқа да біздің ресми дін өкілдері болмаса, көбінесе ондай күмәнді нелерден, әсіресе мына жаңадан бастап жүрген азаматтар бойын аулақ ұстаған дұрыс деп ойлаймыз. Енді өздеріңіз, мен енді білемін, жалпы көрермен біреу білсе біреу білмей жатыр, мына
экстремизм, терроризм, соттала азаматтар мен де жұмыс атқарасыздар. Жалпы мынау қазір бостандыққа шыққан азаматтар бар. Олармен қандай шаралар жүзеге асырасыздар жалпы? Иә. Біз енді Батыс Қазақстан облысының өзін алатын болсақ, бізде үш қылмыстық атқару жүйесінің департаменті бар ғой. Соның қарамасына қарасты ру 171, 171, 2, 3 деген бір мекемеміз бар. Сол мекемелерде терроризм мен экстремизм сотталған азаматтарымыз бар. Немесе діндар азаматтарымыз бар. Сол сондай бір азаматтардың арасында, сотталған азаматтардың арасында діни сабақтарын өткізудеміз. Бірден бір мақсаты теріс ағымдардың қатарына кетіп қалмау. Екіншіден кетіп қалған жағдайда сол баптармен сотталған азаматтарды бер жақ, яғни дәстүрлі ислам дініміздің құндылықтарын насихаттау. Енді олардың былайша айтқан кезде екі топқа бөліп қарастырып отырмыз, орыс тілді және қазақ тілді. Бізде жазира микрорайонында ру 172 болса, сонда біз сабақты өткізіп жатқан біздің өте сондай бір беделді білімді теологтардың бірі Раманқұлов Азамат деген бауырымыз сабағын беріп жатыр Алиасқар университетінің түлегі. Енді мына ру 173 ол біздің қатаң режимді мекемесінде орыс тілді азаматтарға әсіресе теолог ретінде сабақты өзім жеке басыммен беретініміз боламыз. Олар енді әреке, олар енді сөзіңіз бөлгенін кешірім сұраймын. Ана кезінде радикал қатып қалған, былай айтқанда дұрыс емес бағытта жүрген азаматтар ғой. Қазір абақты қазір жатыр. Қаншалықты олар жаңағыдай түсініп, қатесін мойындап, мына шында мына сіздердің айтып жүрген, имамдардың айтып жүрген дұрыс екен ғой дегендей бер қарай бет қарау бар ма? Енді олармен жұмыс істеуіміз былай, өзіміз бұл жұмысты бір жылдан аса бұрын бастаған едік. Арасында да алғаш уақытында сөйлесу барысында сәл кішкене сенімсіздік байқалды солардың сөйлесу арқылы, сабақтарды беру арқылы. Сәл болса да бір мағлұматтарды қабылдауда да біраз кішкене күмәндерін келтіріп жатты. Енді қазір қарасаңыздар осы бір жылдың ішінде Құдайға шүкір керек деген біздің құндылықтарымызды дәлелдермен жеткізгеннен кейін осы бір жылдың ішінде біраз көзқарасты өзгерді. Оны бірден бір байқау жолдары енді сөйлесу барысында қойылған сұрақтарына қарауға болады. Немесе кейбіреулер көпшіліктің алдында бірден айтпаса да жеке шығып өздерінің де көзқарастарын білдіріп жатады. Осылай да осылай әреке бұрын біз басқа бір адасқан жолда болған едік, енді осының барын толығымен тастадық деп. Құдайға шүкір сондай бір нелер байқалады. Ең бірінші сондай бір нәрселер, көңіл аударатын дүниелер, ол психологиялық түрде тексеру. Өйткені арасында да кейбір адамдар мүмкін шындығымды көрсетіп жатпай өтірікті айта салуы мүмкін. Мен бітті терроризм бағытын тастадым да енді біздің дәстүрлі Абу Ханифа мазһабында жүретін болармын деп. Бірақ әйтеуір теологтармен қатарлас осында бізде психологиялық түрде психологтардың жұмыстары өте маңызды болады. Және де тексеру барысында тек қана теологтар емес, бәлки құқық қорғау органдарымен, өкілетті адамдармен бірге жұмыстанып отырып, осындай бір жолдарын анықтап жатамыз. Бері жақары қарап келе жатыр. Енді жалпылама жусан операциясымен келген қарындастарымыз болсын, немесе сотталған азаматтарға қатысты болсын, осы біздің республикалық аймақтарында үлкен беделді психологтар жұмыс істеп отырып, өздерінің бір аналитикасын жасап жатыр. Негізінде сол кісілердің айтуы бойынша жеке бір адамның рухани құндылықтарына қатысты немесе мінез құлқына қатысты айта аламыз дейді. Мысалы теріс бағытқа кетіп қалған адамдарды бері қарай қайтару үшін кем дегенде 6 ай керек болатын болса, көп дегенде енді өте қатты көп дегенде 15 жылға жуық уақыт керек екен. Енді біз барынша солмен жұмыс істеуге тырысамыз. Бері жаққа қайтару әрине ол Алла тағаланың еншісінде. Ең басты жұмысымыз тоқтап қалмау керек, және де сол азаматтармен жұмыстануда солардың ішкі дүниедегі рухани уайымдарын түсіне отырып, жаңашырлықты тана отырып, бері жаққа қарай теологиялық бағытта болсын, психологиялық бағытта болсын, оларға тартуда өздеріміздің бір әрекеттерімізді жалғастырады. Сонда бір жұмыстарды әреке, жаңа сөзіміздің басыңызда айттыңыз да орталық жөнінде. Бізде де көріп жатқан көрермендер болса, мына егер таныстары болса, немесе ағайын туыс, немесе үй ішінде жаңа теріс бағытқа кетіп қалған азаматтар болса, сондай азаматтарды осы сіздің орталығыңызға әкеп мамандармен сөйлестіруге бола ма?
болады иә және де біздің мекемеміздің мекен жайын айтып кетейік қайда орналасқанымызды ол біздің нұрсұлтан назарбаев атындағы көшесінде 205-ші қабаты ОМЗ орал механикалық зауытында 3-ші этажда бізде дін істер басқармасы болса 4-ші этажда 407-ші кабинетінде дін істер мәселелерін зерттеу орталығы орналасқан кез келген уақытында сонда келіп дүйсенбі мен жұманың күндерінің арасында келіп жеке болсын сұхбаттарын өткізуімізге болады немесе бізге телефон арқылы да хабарласуға болады өзіміздің телефонымыз бар 24-46-46 деген таңертең сағат 9-дан бастап кешкі 6:30-ға дейін бұл телефон әрқашан да жұмыстарында кез келген уақытта да қандай бір сұрақтармен хабарлассаңыз білікті мамандар теологтар сіздерге жауап береді енді осы ең бастысы мына әсіресе біздің көрермендерде әсіресе ең алғашқы бастаған уақытында мамандарға жолықтырса теріс ағымда сол кезде олардың менің пікірім менің байқағаным мына біздің дәстүрлі бағытқа қарай түсіп кетуіне мүмкіншілік көп егер ол кішігірім жүріп қалатын болса 1-2 жыл жүрсе онда оңалту жағы әсіресе жаңағыдай біздің қайтадан теріс оң бағытқа келуі қиындау түсетін сияқты сондықтан мен ойлаймын құрметті көрермен егер жаңағыдай таныстарыңыз егер жанашыр үйдегі азаматтар кейбір сондай жағдай болатын болса дереу сол маманға айтып түсіндіріп алдын алған дұрыс жалпы енді ареке қазір мына біздің әлі де қоғамда жалпы діни ахуал тұрақты болғанымен теріс бағытта жүрген азаматтарымыз бар ғой солар әлгі жаңағыдай түрме немесе жаңағыдай шетел асып кетпесе де осы ортада жүр соларға қандай насихат айтар едіңіз мына біздің жалпы дұрыс бағытты мойындау үшін мысалы енді бізде ең басты түсінетін нәрселеріміз діни тұрғыда бізде дін мәселелері бойынша бізде негізінде ортақ сұрақтарымыз өте көп былай сырт көзбен қарағанда біз әртүрлі бағытта сияқты болып көрінгенімен негізі діннің негіздерімізді бағыттарымыз біз бірміз алламыз бір қыбламыз бір құранымыз бір пайғамбарымыз бір ажырататын ешнәрсе жоқ соның ішіндегі кейбір мәселелерде ғана бір айырмашылықтар болуы дін негіздерімен таныстыру жолында да негізінде ең былайша айтқан кезде қай адам қай бағытқа кетіп қалады теріс бағытына кетіп қала ма жоқ дәстүрлі жолды ұстанып қала ма ол негізінен адамның өзінің бір былайша айтқан кезде келіннің бетін кім ашса сол адам жақын болады дегендей қандай мағлұматтарды алады және де қандай сенімді материалдарды алады соған байланысты сондықтан да осы біздің жастарымызға айтар бір насихатымыз имандылық деген не екенін танысу үшін осы біздің жергілікті жердегі имамдарына немесе біздің теологтарына хабарласса екен аталмыш телефондарда айтқанымыздай немесе біздің ОМЗ зданиямызға келіп сол біздің теологтарымызбен жеке бір сұхбаттарды өткізетін болса өздері көздерін жеткізсе екен расында да біздің дініміздің құндылықтарымыз өте жақсы екен сонымен қоса дәстүрлі біздің бағытымыз имам ағзам абу ханифа мазхабымыз өте былайша айтқан кезде бүкіл әлем ислам мемлекеті мойындалған мазхаб екенін көздерін жеткізсе екен сонымен қоса егер де бір өздерінде бір құлшыныс болатын болса діни білімді ізденем десе біздің осы теологтардан келіп сабақ алам десе өздерінің білімдерін өздерінің ниеттерін білдіретін болса кез келген уақыттарда біз теолог ретінде де соларға сабақ беруге де насихатын айтуға да әрқашан да ашық болатынымызды айтқымыз келгені жалпылама иман дегеніміз не имандылық ең біріншіден біздегі осы имани 6 шарттарымыз бар ол кешегі біздің абайлар мен мәшһүр жүсіп көпейұлы ыбырай алтынсарин ата бабаларымыз айтып кеткен сөздері ол біріншіден екіншіден имани тек қана теориямен ғана шектелмейді бәлки имандылық дегеніміз адамның өзінің ішкі бір қасиетті құндылықтарымен ол ата ананы құрметтеу ағайын туысқандарды құрметтеу пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқандай үлкендерді құрметтемейтін кішілерге ізет білдірмейтін ол бізден емес дегендей көршілерді құрметтейтін кедейшіліктен қорықпай әсіресе мынау қазіргі таңдағы отбасылық институтты зерттейтін былай нелерін психологиялық бағыттағы жұмыстарды қарайтын болсаңыздар бүкіл осы қазанда мемлекеттегі әлеуметтік бір проблемалар болса барлығының осының жауабының шешуі имандылықта негізінде жатыр имандылықпен дұрыс жағыменен егер де танысатын болсақ онда ешбір адам теріс бағытқа кетіп қалмайды да біріншіден екіншіден және де өзінің бір өз өзімен түзетумен айналысады сонымен қоса айналадағы туысқандарды жақын адамдарды былайша айтқан кезде оларды бақытты қылдыруға тырысып жатады
оған енді дәлел дегендер өте көп болады. Сондықтан да имандылықты тек қана бір белгілі бір теориямен шектеп қалмай, бәлки адами құндылықтармен де байытса екен. Осындай бір насихатымыз бар жастар. Біздің ауылды жерлерде көріп отқан ағайындар бар. Мына теологтар аудандарда, әрбір ауданда қазіргі таңда теологтар жұмыс жасай ма, осы сіздер секілді? Иә, бізде енді 12 аудан болатын болса, 12 ауданның толығымен дерлік осы биыл бізде толыққанды жұмыс істеп жатыр, Құдайға шүкір. Әрбір ауданда өздерінің теологтары бар. Сол әсіресе бұл теологтар өзінің жергілікті ауданның ішіндегі әкімшіліктің қарамағында қызмет етіп жүр. Сол егерде ауылдағы адамдар көріп жататын болса, өздерінің бір сұрақтары болатын болса, сол ауданның әкімшілігіне барып, жергілікті теологтармен сұхбаттасуға болады. Жалпы мына келесі жылға, 2020 жылға қандай ауқымды немесе қандай шараларды жоспарлап отырсыздар? Енді ең біріншіден осы бізде әлі күнге дейін бізде қаншалықты біз көп жұмыстанғанымен жыл сайын бұндай бір жұмыстарды тоқтатпау керек. Әсіресе АТТ мүшелерінің білім деңгейлерін бізге көбейту керек. Әсіресе АТТ дегеніміз ақпараттық түсіндіру топтар. Ол мұғалімдер болсын, имам теологтар болсын, басқа да бір адамдар болсын, сондармен жұмыс істеп жүрдік. Сонымен қоса енді қазір жастарменен де кездесуімізді де тоқтатпау керек. Өйткені идеология деген нәрсе ол көзге көрінбейтін болғандықтан, оны барынша былайша айтқан кезде қарапайым халықтың арасында дәстүрлі бағыттың идеологиясын сақтап отыруға тырысу керек. Оларға барынша сондай бір дүниелерді жеткізу отыру керек. Сонымен қоса тек қана ислам дініміздің белгілі бір бағыттармен шекте қалмай, дінаралық келісім жұмыстарын өткізіп отырсақ, рухани келісім күндерін жыл сайын өткізіп жатамыз. Ол біздің көршілес болған діндарлық көршілес болатын азаматтарымыз, христиандар болсын, басқа бағыттың адамдары болсын, солармен де қарым қатынастарды нығайтып отырсақ екен. Және де ең басты көңіл аударатын дүние интернет желісінде діни мағлұматтарды жаңартып отырсақ екен. Жақсы деген керек деген фәтуалар былайша айтқан кезде діни мағлұматтарды беріп тұрса екен. Өйткені бізде уақыт бір орында тоқталып тұрған жоқ. Неғұрлым жастардың білімдері көтерілген сайын соғұрлым білімнің де талаптары күшейіп келе жатыр. Өзімізді теологтар ретінде, имамдар ретінде осы өзіміздің білімдерімізді арттырса екен. Әсіресе республикалық ақпараттық түсіндірме топтарының беделді теологтарын жергілікті жерге қарай тарта отырып, сондай бір жұмыстарын істеп жатсақ, нұр үстіне нұр болар еді негізінде. Бәрекелді, уақытымызда мәресіне таяп қалып, жалпы уақытыңызды бөліп, орталықпен таныстырып жатқаныңызға алғыс айтамыз. Құрметті ағайын, енді өздеріңіз жақсы білесіздер. Осы білмеген азаматтарға мына біздің дін мәселелері зерттеу орталығы әрқашан да есігін ашық. Жаңағыдай діни, теологиялық, басқа да консультация аламын деген адамдарға алуға болады. Жаңа жоғарыда айтқандай телефонға хабарласыңыздар. Жалпы келесі жылға істеріңізге сәттілік тілеймін. Сарекең, рахмет. Шынайы өмірімізде ғибарат істеріміз көп болсын.